қазақ телеарналар тізімінде өзгеріс бар. Асыл арна жабылды, халық арна ашылды. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы бас мүфтиятының медиадағы мүмкіндіктері кеңіп жатыр. Ислам дінінің дұрыс танымын насихаттамақ, тарихи тағылымдық дүниелерге, қазақы салт-дәстүрге басымдық бермек. Дін білгенге қасиет, білмегенге қасірет деген халқымыз. Амандықтарыңызды тілеймін. Аптаның басты жаңалықтарымен тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен топтама тоғы тері. Баққа есеп, халыққа есеп. Алматы облысының әкімі Амандық Баталов елордада баспасөз брифингін өткізді. Денсаулық күзеті күшейтіліп жатыр. Аптада мекемелерге 12 жылжымалы медициналық кешенмен 89 жедел жәрдем кілті тапсырылды. Үндістандық инвесторлар Жетісуда 360 орындық жаңа клиника салғысы бар. Аймақ билігімен кездесіп, ортақ мүдделерді талқылады. Жұмыспен қамту жол картасы жол ашар бағдарлама. Алакөл Сарқан аудандарында әлеуметтік нысандар жаңартылып жатыр. Қазақстанның діни дербестікке жетуінде үлесі бар. Президент жарлығымен Рәтбек Қажы Дербісәліұлы парасат орденімен марапатталды. Жақсының аты өлмейді. Амандық Баталов Бейсен Құранбектің отбасын парламент сөзі сыйлығымен құттықтап қайтты. Бөлмеген елді, қорғаған жалпы жерді. Ақсуда Бөрібай батырға еңселі ескерткіш орнатылды. Баққа есеп, халыққа есеп. Аймақтар әкімдері Астанада баспасөз мәслихатын өткізе бастады. Алғашқысы Амандық Баталов. Заңды Алматы облысы республикада көшбастар Баталовта әкімдердің алды. 2020 оңай жыл болмады. Брифингте онлайн. Қазақстан республикасы президенті жанындағы орталық коммуникациялар қызметі алаңында өтті. Талап өңір беталысымен таныстыру көпті. Әкім Жетібетов баяндама жасады. 22 сұраққа жауап берді. Тегіс аса маңызды. Бақ көздері әлеужелінің апталық жаңалығына арқау. Нұрсұлтандағы меншікті тілшіміз Әзиза Ғазезқызы топтасын. Офлайннан онлайн форматқа көшу барлық құрылымды жаңаша бағытта жұмыс істеуге үйретті. Мемлекет басшысы үкіметке дер кезінде халықты әлеуметтік қорғау және бизнесті қолдау шараларын қабылдауға тапсырма берді. Өңірлерге оңай болған жоқ. Пандемияға қарамастан өткен 9 айда Алматы облысында өсім барлық салада сақталды. Мәселен, өндіріс 3,1%, ауыл шаруашылығы 2,4%, құрылыс қарқыны 11,6%-ға жетті. Весомый вклад. Біздің міндетіміз мемлекет басшысының жолдауындағы тапсырмаға сәйкес әр тараптандырылған және технологияланған экономиканы қалыптастыру. Осы мақсатқа қол жеткізуде трансұлттық компаниялар маңызды рөлге ие. Трансұлттық компаниялар жалпы сомасы 165 миллиард теңге болатын, 4000 жұмыс орнын құратын 9 жобаны жүзеге асыруда. Оның үшеуі Marvin Food, Lukoil, Villa іске қосылды. Жыл соңына дейін тағы бір нысан қуаттылығы жылына 60 мың тонналық SSI Feed Mills құрама жем зауыты пайдалануға беріледі. Жетісудың төл дақылы тәтті түбір. Биыл өңір диқандары қызылша алқабының көлемін 16 мың гектарға жеткізді. Соңғы 6 жылда бұл 14 есеге өскен. Өңірде ақсу, көксу, қант зауыттары іске қосылды. Қос кәсіпорын биыл 550 мың тонна өнімнен 50 мың тонна ақ қант өндірмек. Баспанамен қамту ісі де ілгерілеп тұр. Облыста 9 айда 712,4 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Шаңырақ шаттығын сезінгендер жыл санап көбейіп келеді. Себебі өткен жылмен салыстырғанда өсім 7,6%-ға артқан. Қаланың кіреберісінде коттедж қалашығының құрылысы жүріп жатыр. 1-2 жылда мұнда 670 үй салынса, биыл соның 345-і көбейгілігіне берілді. Облыс халқының 56% табиғи газға қол жеткізді. 1 миллионнан аса тұрғын көгілдір отын қызығын көріп отыр. Қазір өңірдің 15 ауданы мен 144 ауылы газбен қамтылған. Соңғы 5 жылда салаға 65 миллиард теңгеден аса бюджет қаражаты жұмсалды. 2021 жылы Талдықорған, Үшарал, Шелек, Кеген, Нарынқол бағыттарындағы жұмыс басталады.
Шыны керек шекаралар жабылып, өңірлер арасында қатынас тоқтағанда, кейбір облыстар өз аумағын азық түлікпен қамтамасыз ете алмай қалды. Әлеуметтік тұрғыда стратегиялық маңызды 19 түрлі азық түлік тізбесі бар. Оның 17-сін жетсу жұрты өз өсіріп, өндіріп отыр. Еліміздің ауыл шаруашылығындағы Алматы облысының үлесі 17%-ға жеткен. Сондықтан екінші толқын болған жағдайда дүкен сөрелері бос болмайды. Қажетті қор жасақталған, дейді өңір басшысы. На сегодняшний день мы и хлебом, мукой. Біз нан, ұн, қант, ет және қияр, картоп сынды көкөністермен өзімізді толық қамтып отырмыз. Әлеуетіміз өзге өңірлерде, соның ішінде Алматыны қамтуға да жетеді. Азық-түлік бағасы толық бақылауда. Осы мақсатта біз тұрақтандыру қорын құрғанбыз. Соған қосымша 2 миллиард теңге бөлдік. Ол қаржыға азық-түлік тауарларын сатып алып, қоймаларға сақтап қоямыз. Маусым аралық кезеңде тауардың бағасы шарықтап кетпес үшін, сол қоймадағы азық-түлік есебінен интервенция жасаймыз. Бұл халық үшін үлкен көмек. Тұтқиылдан келген тәж ауруы медицина саласындағы олқылықтарды ашық көрсетті. Бірінші толқында еткен қателіктерді ескердік, Алматы облысы екінші толқынға тас түйін дайын, дейді өңір әкімі. Облыс орталығы Талдықорғанда 200 орындық жұқпалы аурухана ашылып, 180 жедел жәрдем көлігі және жылжымалы диагностикалық орталықтар сатып алынған. 12 ауруханаға оттекті станциялар орнатылып, 1000-нан аса ИВЛ аппараттар алынып, маман тапшылығын шешу үшін дәрігерлерге арнап, тұрғын үйлер салынып жатыр. Дәрігерлер тұрмысы жақсы болу үшін біз тұрғын үйлер сатып алып жатырмыз. Жыл соңына дейін 47 коттедж дәрігерлерге беріледі. Алдағы жылы облыста тағы 60 пәтер тек осы сала қызметкерлеріне арнап салынады. Осындай жағдайдың арқасында біздің облысқа Алматы мен Нұрсұлтан қалаларынан мықты мамандар келіп жатыр. Қазіргі кезде облыста дәрігерлер мен құқық қорғау қызметкерлеріне қажетті жеке қорғаныс киімдерінің 3 айлық қоры жасақталған, ал қажетті дәрі-дәрмектің 2 айлық қоры бар. Онлайн оқуда оңай боп тұрған жоқ. Облыстың 95% интернетпен қамтылған, десе де Талғар, Ақсу аудандарының бірқатар елді мекендерінде ғаламтор жылдамдығы төмен. Бұл қашықтан оқуға кедергі. Спутниктік байланыс тек республикалық деңгейде шешілетін мәселе болғандықтан күтуге тура келеді. Қазіргі күні Алматы облысында 429 мың оқушы бар. Қашықтықтан оқу барысында олардың 90%-ға жуығына компьютер мен планшеттер сатып алынды. Біз жергілікті бюджеттен 4,5 миллиард теңге бөліп, 20 мың компьютер сатып алуға сондай жұмыс жасадық. Соның бәрін алып, қазір балдарға таратып бердік. Тағы республика бізге 9 миллиард теңге бөліп, 55 мың компьютер, планшет, сондай нелерді сатып алуға жұмыс жасап, оның көбісі уже келді, таратып бердік. Осы 15-ші қарашаға дейін бәрін бітіреміз. Государственное частное партнерство дейді ғой, соның арқасында тағы 20 мың компьютер, планшет сатып алып, тағы халыққа таратып береміз. Соның барлығы 95 мыңдай, но былай санап көрдік, біз қазіргі кезде 86% ба балдар, оқушылар, немен компьютер, жаңағы керекті заттармен бәрімен қамтылған. Карантин кезінде облыстың инфраструктуралық дамуы тоқтаған жоқ. Шамалған станциясында жаяу жүргінші өтетін көпір ашылды, автокөліктер жүретін айнымалы жол құрылысы басталып та кетті. Ортасынан опырылып түскен Шонжыдағы спорт кешенінің құрылысы да қайта қалыпқа келеді. Айыптылар анықталады. Там действительно вина. Бұл жерде шынымен мердігер кінәлі. Оны комиссия анықтап отыр. Мердігер жобалық шешімді бұзып, металл конструкцияны кішірейтіп жіберген. Салдарынан бір блоктың төбесі опырылып түсті. Қалпына келтіру үшін шығындарды есептедік. 70-75 миллион теңге шамасында. Бұл шығынды мердігер өз мойнына алады. Және нысанды уақытында тапсыру керек. Олай болмаса мердігерге айыппұл салынады және кейін бұндай жұмыстарға жібермеу үшін тиісті шараларды қолға алатын боламыз. Әлеуметтік желіде шуы басылмаған Бақанас ауылындағы Дінмұхамед Қонаевтың ескерткіші туралы да Амандық Аппасұлы түсініктеме берді. Проект вообще не соответствует оригинал. Бұл жоба түпнұсқаға мүлдем сәйкес келмейді. Ескерткіш Димаш Ахметұлына мүлдем ұқсамайды. Осыған дейін біз Талдықорғанда Дінмұхамед Қонаевқа арнап ескерткіш тұрғызғанбыз, айналасын абаттандырып тұрып. Жалпы ескерткіш тұрғызу үшін республикалық комиссияның рұқсатын алу керек. Ал Бақанасқа қойылмақ болған ескерткішті жасаған азаматтарда ол жоқ. Сол себепті біз арнайы мамандар жіберіп, жұмысты тоқтатып, ескерткішті жауып тастадық. Бәрі жобаға сай болғанда, тиісті рұқсаттарын алған соң барып қана ашатын боламыз.
Осылайша Амандық Апасылы өңірлер арасында бірінші оп өткен 9 айға есеп берді. Алматы облысында карантин ережелерін бұзуын дерегі неге көп тіркелді деген сауалға бұл мониторингтік топтар жұмысының нәтижесі. Дергезінде анықталған тойлар тарқатылды, ал пайда қуған дәмхана, мейрамханалар лицензияларынан айырылады, өзгелерге сабақ болсын деп жауап берді. Жалпы брифинг 1,5 сағатқа созылып, әкімге 20-дан аса сұрақ қойылды. Оның барлығына тұшымды жауап берілді. Өңір басшысы өзекті тақырыптар өзі қадағалайтын айтты. Азиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұрсұлтан. Брифингте әкім көп көкейіндегі талай сұраққа жауап берді. Мәселен, Алматыға серіктес қала Гейт-Сити. Сағым емес, түбі салынады. Қазынаның 34 миллиард теңгесі инженерлік жүйесіне жұмсалғаны мәлім. Құрылыс басталмай, жұрт жүйкесін тоздырған. Өлі нүктеден қозғалды, деді Баталып. Сингапурлық компания іске кіріспек. Бастапқыда 38 мың шаршы метр үй салмақ. Барысы да, басқасы да үкімет бақылауында. Енді бірі шамалғандағы темір жол өткелі. Келер күзде мүлде жабылады. 4 миллиард теңге бөлініп, айналма жол торабы салынып жатыр. Аяқталысымен заңсыз табан жолдар, соқпақтар жабылады. Қауіпсіздік маңызды. Әрі әкім қос лифтілі жер үсті көпірін салдыртып берген. Ерінсе де ел шығып түсуге үйренері анық. Тағы бір проблема – су аздық. Бартоғайда 20 миллион текше метр су қалыпты. Ауқымы 360 миллион текше метр болатын. Тарихта болмаған, деді Баталып. Әледе су сап тұр. Қалыпты жағдайда секундына 351 мың текше метр еді. 130-ға дейін түсіпті. Қапшағайда да аз. Соңғысында ауыз судан тапшылық болмайды. Екі жолы бар, деп сендірді. Көлге қалқитын сорғылар қоюға болады. Әрі шенгелдіде жерасты сулары скважинасы бар. Қысқасы, әкім көп ақпар айтты. Журналистер қанағаттанып қайтты. Алда Баталыптың үлкен есебі бар. Халыққа мерзімі әлі белгісіз. Бастысы амандық болсын. Денсаулық күзеті күшейтіліп жатыр. Алматы облысына 12 жылжымалы медициналық кешенмен 180 жедел жәрдем көлігі сатылып алынды. Алғашқысы түптігіл, соңғысының 89-ы аптада ақ халаттыларға табыс етілді. Жылжымалысы дөңгілікті шағына ұрухана, жылда мәрі жаңаша көмек көрсетер заманауи қондырғылармен жабдықталған. Әр нәрсенің қайыры бар. Пандемия отандық медицинаның жоқ жітігін түгендетті. Материалдық техникалық базасы нығайтылып жатыр. Жалпы індетпен күреске аймақта 13,8 миллиард теңге бөлінген еді. 8,8 миллиарды екінші толқынға дайындыққа бағытталды. Бетін әрі қылсын әрине. Бұл жайған автобустар емес, құдды көшпелі емхана секілді. Ауылдағы бас ауыр балтыры сыздаған ағайынға таптырмас көмектің өзі. Әдетте дәрігерге көріну үшін азаматтар орталыққа сабылатын. Енді оларға ай сайын жылжымалы кешен барып тұрады. Жылжымалы медициналық кешен шағын емхана іспетті. Жылжымалы кешен соңғы үлгідегі барлық қажеттіліктермен жабдықталған. Мұнда 6 кабинет, жалпы қабылдау бөлмесі, рентген бұрышы және биохимиялық қан тапсыру бұрыштары жұмыс істейді. Кешен іші кәдімгі емхана. Мұнда келушіге 10 медициналық қызмет түрі көрсетіледі. Немістің жаңа заманауи қондырғылары орнатылған. Ультрадыбыстық зерттеу жасайтын 3D аппараты, гинекологиялық тексеру, қант деңгейіне зертхана жасау мүмкіндігі қарастырылған. Тағы бір ерекшелік, көлікке мынандай пандус лифті орнатылған. Бұл мүмкіндігі шектеулі жандар мен қарт кісілерге арналған. Все наши регионы полностью обеспечены. Это вообще уникально. Позволяет до 400 человек принимать за сутки. За сутки до 400 человек он принимает. Уникальная вещь. Спасибо. Біз көбінесе ауылды жерлерде қызмет көрсетеміз. Бұнда ісік ауруларын және басқа да сырқаттарды ерте сатысында анықтау үшін және ауылды жердегі халықтың қалаға келіп қаралу мүмкіндігі бола бермейді. Біз мүмкіндігінше жиі ауылды жерлерге барып тұрамыз график бойынша. Тәулігіне 400 адамға дейін қабылдай алатын көшпелі емхана облыстағы барлық аудан қалаға үлестірілді. Аудандық ауруханалардың материалдық техникалық базасын толықтырылған тағы бір тарту жедел жәрдем көліктері. Бүгінге дейін ескі тозған шағын автобустармен алғашқы көмек көрсетіліп келген еді. Жазда ыстық,
қыста суық. Ақылатлардың бұл машақаты енді артта қалды. Жаңа көліктер науқасқа да, көмек көрсетуші маманға да қолайлы. Басы қазіргі пандемия кезінде сұраныстағы ИВЛ аппараттары бәріне орнатылған. Осының бәрі дәрігерлер сіздерге жұмыстарын, чтобы оңай болсын. Ең бірінші осының бәрлігі халыққа қызмет көрсету, дұрыс качество, именно медицинское обслуживание, качество, чтобы мы увеличили, улучшили. Жұмыстарын жемісті болсын. Мы все делаем для вас, чтобы вам легче работалось. Мы пригласили уже 300 с лишним специалистов для того, чтобы оснастить наши больницы хорошими специалистами. Жоспар бойынша облыстағы денсаулық сақтау ұйымдарына арнап 180 жедел жәрдем көлігі сатып алынған. Бүгінге алғашқы легі 89-ы келіп үлестіріліп отыр. Енді келер айда тағы 91 көлік жеткізіледі. Алматы облысында 13 кислородный станциялар жабдықталған. Біздің центральный район больницаларда. Және тағы 2 көздеп отырмыз. 2 кислородный станция ол областной перинатальный центр, және де Шелек ауданы бірінші толқында өте үлкен жұмыс атқарған. Жалпы ауылдағы ағайынға медициналық көмекті қолжетімді жасауға бағытталған бастама өңірде әлі де жалғасады. Жыл соңына дейін облыстың санитарлық көліктерін 80%-ға жаңарту, жедел жәрдем бригадаларының санын 165-тен 205-ке дейін көбейту көзделіп отыр. Камшат Мухамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған. Саулық сақтықта, ауыз мұрынды тұмшалай тұралық. Қол алысудан үркіп, алақанға оқтын-оқтын спирт бүркіп жүрелік ағайын. Қауіп әлі сейілген жоқ. Облыс әкімі Амандық Баталыпта жүрген жерінде айтып жүреді мұны. Өзі де ауырды, тауқыметін біледі. Осы жолы да айналасындағылардың қаперіне тағы да салды. Ауырғанадан біледі оны. Именно тяжелая форма дейді ғой, ауыр формамен. Ешкімнің басына келмесін. Той өткізеді, құдалық өткізеді, пайда-пайда деп, оның артынан адамның өмірінен артық зат жоқ шығар. Сол үшін мен өз басымнан айтатыным сақтану керек, сақтану керек. Я, сақтау керек, сақтану керек. Аймақ басшысы бұған дейін де айтып келген. Амандық Баталов бұл жолы да көпке қауіпсіздікті баса айтты. Дәл қазіргі кезеңде шектеу шараларына шын мән беру, құлақ асу аса қажет. Ел аймақтарында COVID қайта кеулеп барады. Бізде де індеттің ілмегіне іліккендер 5000-нан асты. Алакөл, Еңбекші Қазақ, Қарасай, Қаратал аудандары мен облыс орталығында эпиджағдай күрделі. Елбасының мемлекет басшының Қасым Жомарт Кемелұлының тапсырмасын орындау ретінде мынандай жұмыстар жасап жатырмыз. Қазір қаншама больницаға кислород әкелдік. Жақсы мамандарды шақырып, солар дұрыс емдеу, ең бірінші мына аурудың дұрыс емдеу. Бірінші анау толқынында біз білмедік қалай емдеу екен. Әр дәрілерді бере берді. Мен өз басымнан өттім дедім ғой жаңа. Пандемия мен күреске облыста 13,7 миллиард теңге бөлінді. Оның 8-де 8 миллиарды екінші толқын дайындығына. Індет басталған алғашқы кезеңдегідей абдырап қалмас үшін аудан қалалардағы 13 аурухана оттегі станцияларымен жабдықталған. 3 компьютерлік томограф, 18 рентген аппараты, 150 өкпені жасанды желдету аппараты мен басқа да медициналық жабдықтар қатар сатып алынды. Ауыр науқастар мен балаларға арнап көп салалы аурухана базасында 4 жағдаяттық орталық жұмыс істеп тұр. 534 ИВЛ аппараттарымыз бар. Түгел реанимациялық орнында ИВЛ аппараттар жабдықталған. 2200 кислородный точканың өзі дайын тұр қазіргі кезде. Бүгінгі таңда 5280 орын дайын тұр. Қауіпті кезеңде облыс тұрғындарына зертханалық тестілеу қол жетімді бола бастады. Бұған дейін сынама 18-20 мың тенге болса, қазір 7-8 мың тенге шамасында. Бүгінгі күні облыста 8 лаборатория бар, қуаттылығы күніне 5 мың адамға дейін қабылдай алады. Пандемия басталғаннан бері 214 мың жетісулық COVID-19-ға тест тапсырған.
первую очередь это противоэпидемические мероприятия, то есть. Оқу жылы басталғалы бері оқушылардың сынама тапсыруы күрт көбейді. Соңғы екі айда оқушылар арасында коронавирустық инфекцияның 18 жағдайы анықталып отыр. Оның ішінде 4 оқушы қашықтан оқыса, 14-ті онлайн оқуда. Барлық мектептерде эпидемияға қарсы іс-шаралары өткізілді. Балалар оқшауланып, зертханалық тексеруден өтті. Дәрі-дәрмек тапшылығын тудырмау үшін облыста тұрақтандыру қорынан 1,3 миллиард теңге бөлінді. Нәтижесінде бүгінгі күні аудан қалалардағы дәріханалар қажетті 30 түрлі препараттармен қамтылып отыр. Жалпы облыста 3 айға жетерлік жеке қорғаныс құралдарының қоры бар. 6 миллион бетперде, 2,5 миллион резенке қолғап, 74,6 мың қорғаныс костюмдері сақтаулы. Қоймалар тегіс әкімдік өкілдерінің назарында. Ее никто не трогает, только после того, как уже при необходимости, да, если уже запросы пойдут от населения. Это все ради населения, чтобы не было дефицита лекарственных средств в нашей области. Аптада Алматы облысында карантиндік шектеу шаралары күшейтілді. Жетісуға шығыстан келетін шекараға санитарлық пост қойылды. Өскеменге қарай шығатын, кіретін жолаушылар енді қатаң бақыланып, тіркеліп отырады. Сақтықта қорлық жоқ. Камшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жаслан Шымкен, Жетісу арнасы, арнайы апта үшін. Соңғы жаңалық, соны жаңалық. Үндістандық инвесторлар Жетісуда заманауи клиника салғысы бар. Аптада келді, әкімге ұсыныстарын берді. Бастамаларына Алматы маңындағы аймақтық көпсалалы аурухана базасын таңдапты. Алып мегаполисте медициналық туризмді дамытуға қолайлы. Амандық Баталып тыңдады, ұжыммен келісе кеңесе жоспарлауды ұсынды. Медициналық қызметтің өте сапалы әрі халыққа қолжетімді болуын талап етті. Индия медициналық туризм индексі бойынша қалаулы ел. Канада, Ұлыбритания, Израиль, Сингапур секілді сұраныс көп мемлекеттердің қатарында. Кардиология, онкология, трансплантология бағыттары аса дамыған. Жылына 5 миллиондай адам еміздеп барады. Туғанына 5 күн болған шақалақтың бауырына ауыстырып, Гиннес рекордтар кітабына енген нөмір бірінші трансплантолог Мохаммед Релада үндістандық. Сондықтан отандық медицинаны үнділермен үндесе дамыту өзіміз үшін өте тиімді дейді жөн білетіндер. Облыстық көпсалалы клиникалық аурухана жанынан жаңа стационар салынады. Емдеу мекемесі 360 орынға лайықталған. Небәрі 4 жыл ішінде мұнда бүгінге дейін тапшы болып келген мамандар мен сұраныстағы бөлімдер ашылады. Үндістаннан арнайы келген инвесторлар алдымен аймақ басшысы Амандық Баталовпен кездесті. Алдағы жоспарларын таныстырды. Бүгінгі әріптестігімізге өте қуаныштымыз. Бұл өміршең жоба. Қос ел үшін де пайдасы зор. Халық үшін, облыс тұрғындары үшін медицинаны дамытуға күш саламыз. Біз жобаны 4 жыл деп отырмыз. Бірақ неғұрлым жылдан аяқтауға тырысамыз. Соңғы үлгідегі заманауи қондырғылар алып келеміз. Біздің елдің мамандары осында келіп білгендермен бөлісетін болады. Облыс билігі мен Үндістан арасындағы жоба құны 5-6 миллиард теңге. Инвесторлар келер жылы іске кірсеміз деп білек сыбанып отыр. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік бастама іске асса, аймақ ауруханасының материалдық техникалық базасы нығаяды. Медицинада мықты кадр жасақтауға да жол ашады. Ол үшін 2021 жылдан бастап жетісулық дәрігерлердің Үндістанда біліктіліктерін жетілдіру көзделген. Жоба жоспарлар айтылған соң қос тарап өзара меморандум жасады. Өңір басшысы ретінде Амандық Баталов инвесторларға өз талаптарын қойды. Медициналық қызмет сапасы жоғарылығы мен қолжетімділігі және мамандардың қысқартылмауын баса айтты. Вместе будем работать, повышение квалификации, переобучение, обучение английскому языку и более современным методом лечения. Соның бәрін все это должны давать люди. Бүгін келісім шартқа қол қойдық. 30 жылға дәрігерлік управлениеға біздің облыстық аурухана берілді. Біріншіден целевой назначение өзгермейді. Ол сол біздің Алматы облысының халқына көмегін көрсетеді. Біздің мамандарды Индияға апарып оқытады. Және де біздің барлық қызметкерлеріміз орнында қалады.
Облыс әкімі талабына сәйкес медицинаның дамуына қаржы құйғысы бар инвесторлар аурухана ұжымымен де кездесті. Жоба таныстырылымы барысында көпшілікке ICM EduTech компаниясының өз мұрат мақсаттарынан ақпар берілді. Оқыту орталығы бар емхана ашылса, компанияның да мүмкіндіктер көкжиегі кеңейе түседі. Кардиохирургиядағы күрделі оталар, ағза трансплантологиясы, шала туған нәрестелерді жетілдіру бағытындағы жұмыстарды әлемдік деңгейде көтеруге мүмкіндік береді. Тек ол ғана емес, елде медицина туризмін дамытуға жол ашпақ. Инвестицияның арқасында, мысалы, біздің жас дәрігерлер көп білім алып, арқарайда өздерін білімдерін жоғарлатып, жалғыз елімізге емес, шет мемлекеттің жаңағы ауруларына көмекте салатын болсақ, онда неге? Онда шынымен біздің ауруханымыз үлкен бектікке жетейін деп тұр. Бүкіл Алматы облысының халқына үлкен жұмыс деп ойлаймын. Өте жақсы, біз өте қуаныштымыз, біз бұл күнді 5 жыл күтіп жүрміз. Оңтүстіктегі емдеу мекемесінің жарты ғасырлық тарихы бар. Бүгінде мұнда жоғары санатты мамандар жұмыс істейді. 168 дәрігер мен 600-ден аса орта кіші буынды қызметкерлер күніне 70 науқасқа дейін қабылдап жатыр. Жылына 13 мыңдай тұрғын ем алып шығады. Алдағы жобаның мақсатын түсінген клиника қызметкерлері бастаманы қуана қолдайтындықтарын айтты және инвесторлар ісіне сәттілік тіледі. Кәмшат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы, арнайы апташын. Тақырыпқа орай, Қабанбай ауылдық ауруханасы жаңартылып жатыр. Бұрын Андреевка ауданының орталық мекемесі еді. Оңтайландыру жүргеннен кейін ақ оңбай қалғаны жасырын емес. Іргесі қаланғалы 50 жыл болыпты. Қабырғасына қалақ тиіп көрмепті. Ауыл ел бесігі бағдарламасы сеп. Көңілдері қоңыл тақсып жүрген тұрғындар қуанып жатыр. 50 жылда ел жаңа деген Қабанбай ауылдық ауруханасы 50 жылдан соң жаңғырып жатыр. 1970 жылы салынған, қабырғасына қалақ тиіп көрмепті. Биыл бастан аяқ жаңартылуда. Ауыл ел бесігі бағдарламасы сеп 710 миллион теңге бөлініпті. Мердігер Мегасервис серіктестігі пандемияға қарамастан жұмыстарын іркіліссіз жүргізіп жатыр. Ғимараттың ішінде түгелдей қырылып, қайтадан сыланып, есік терезесі 100% қайтадан ауыстырылды. Едендері қайтадан төселіп, шатыры ауыстырылды нысанның, сейсмоусиление жұмыстары жүргізілді, абаттандыру жұмыстары жүріп атыр. Аурухана ауылдық, Қабанбайдан аудан мәртебесі алынғалы осылай аталады. Медициналық санаты төмендегенімен маңызы кемеген жоқ. 10 ауылдық округке қызмет көрсетеді. 18 мың адам. 17 дәрігер, 90 орта буын, маман 30 техника бар. Мамандар тапшылығы бар. Облыс басшылығы қарасып жатыр. Жас дәрігерлерге 6-7 үй сатып әперуге 42 миллион теңге бөліпті. Бас дәрігер жан-жақтан іздестіріп, шақыртып жатыр. Жан-жақтан мамандарды іздеп жатырмыз. Осы бізге жеткіліксіз. Орташа дәрігер керек, хирург. Соң гинеколог керек, реаниматолог бізде біле оған тағы да қосымша керек. Соң узкий специалистар, окулист, лор, олар біздің орталық ауруханадан ұшаралдан келіп жүр. Аптасына екі уақыт, кейде бір уақыт келеді. Осы услугалар қызметтерін көрсетіп жатыр. Ауруханада 90 адам жұмыс істейді. Қимылдары қауырт. Мердігерлер желтоқсанға жеткізбей қолданысқа бермекші. Ауылдық мәдениет үйі де жаңарды. 500 орындық ірі нысан 154 миллион теңгедей жұмсалыпты. Шатыры жаңаланып, қасбеті жөнделіп, көз тартарлық келбетке ие болыпты. Бұған қоса Қабанбайда 7 көшеден 9 шақырым жол жаңаланыпты. Тұрғындар көңілі өсіңкіреп қалған. Атамыз қазақ ауылына қарап азаматын таны деген. Ауылымыз түлеп, жадырап келе жатыр, жайнап келе жатыр. Бірнеше көші жөндеуден өттізілді, әлеуметтік нысандар күрделі жөндеуден өтіп жатыр, өркендеп келе жатыр. Оны біз аудан басқарып отырған азаматтардың ұтымды істерінің арқасы деп білеміз. Ауыл ел бесігі, ауыл аймақ үшін жанашыр бағдарлама. Қабанбай ауылына аясында 1 миллиард 177 миллион теңге бөлініпті. Жауаптылар шашау шықпауын қадағалауда, әр тиынына тиімді іс атқарып қалмақ. Гүлжанат Мақұлжанова, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Қазақстан діни дербестікке қол жеткізгеніне 30 жыл. Елеулі дата. Тәуелсіздікке дейін саясаты Мәскеуге, діні Ташкенге бағынған еледік. Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан, Тәжікстан, Түркіменстан мен Қарақалпақстан 1943 жылы Иосиф Сталиннің рұқсатымен құрылған Орта Азия діни басқармасына
қарасты болды. Садум деп аталыпты. 1990 жылдың 12 қаңтарында жұмада Қазақстан діни басқармасы бөлініп шықты. Құдайдың нығметі дейді тарихи оқиға бастауында тұрған қазірет Рәтбек қажы Нысанбайұлы. Ол 1990-2000 жылдар арасында аттай 10 жыл бас мүптей болды. Дін діл дамуына үлесі зор. Биыл 80 жасқа толды. Еңбегі қашанда елеулі. Аптада Қазақстан Республикасы президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың жарлығымен парасат орденімен марапатталды. Мемлекет басшысы аманатымен орденді Абыз ақсақалға амандық баталып табыстады. Рәтбек қажы Нысанбайұлы 1940 жылы дүниеге келген. Саналы ғұмырын мемлекеттің қалыптасуы барысында діни тұрғыда мұсылмандардың рухани байлығын арттыруға арнады. 1993 жылдары Қазақстан Республикасы Жоғарғы кеңес депутаты, ұлттық саясат, мәдениет дамыту комитетінің мүшесі, Қазақстан Халқы Ассамблея кеңесінің мүшесі болды. Көп жылғы еңбегі бағаланып, Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен Жоғарғы парасат орденін облыс әкімі Амандық Ғаббасұлы табыстады. Сонымен қатар жүрек жарды лебізін білдіріп, барша жетісулық жұртшылық атынан иығына шапан жапты. Ерекше оқиға, жақсы жағдай. Мен әне күні Астанаға есепке барғанда мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелев осында шешім қабылдады деп айтты. Үлкен дін жағына Қазақстанның тәуелсіздік алған кезіндегі оның алдындағы соның бәрін еске алып осында үлкен марапат жасаған. Өз басым қатты қуанып қалдым. Рәтбек Нысанбайұлы Мир Араб медресесі, Бұхара педагогикалық институты, Ливия университетінде білім алған, лицензиат ғылыми дәрежесінің иегері, араб, өзбек, парсы, ағылшын және орыс тілдерін жетік меңгерген. Өз кезегінде облыстық ардагерлер кеңесінің төрағасы Ермек Келемсейіт те діни тұрақтылық, ұлтаралық татулықты сақтауда атқарып жатқан істерін ерекше бағалап алғысын айтты. Салтанатты жиынға арнайы келген Қазақстанның бас мүфтиі Наурызбай қажы Тағанұлы да құттықтау сөз айтып, өзі құрған діни басқарма тарапынан сый-сияпат көрсетті. Хазіретіміз сол алғашқы жылы ең үлкен еңбегі Орталық Азия мүфтилердің құрамында болған Қазақстан мемлекетінің мүфтилігін дербес мүфтилік етіп құрып 1990 жылы 12 қаңтарда құрған болатын. Мінекі биыл бізге 30 жыл толды. Осы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының 30 жылдығының аясында тәуелсіздігіміздің 30 жылдығының қарсағында осындай үлкен наградаға ие болып жатсыз Хазірет. Бұл сіздің мінекі еліңіздің, елбасының еңбегіңізді бағалап беріп жатқан үлкен сыйы. Хазірет, тағы да құтты болсын деймін. Қазақстан тарихындағы ең алғашқы мүфти алғаш болып Құран кәрімді қазақ тіліне аударған. Бұл еңбегін исламтанушы ғалымдар жоғары бағалайды. Қажы бастамасы мен ел аумағында ислам әлемі Шапағат Нұр журналдары шығарылды. Ол бас мүфти болған кезде елдегі мешіттер саны 1,5 мыңға дейін көбейді. Алматыда бас мешіт салынып, ислам университеті ашылды. Осындай құрмет қошеметке бөленген ақсақал ел азаматтарына алғысын айтты. Бір жақсы күн болып тұр. Бірінші елбасына, екінші президентіміз Тоқаевқа көп рахмет айтамыз. Осы басшылар аман болсын, елін гүлдендіріп көтере берсін. Жақсы дәрежедегі алдыңғы қатарлы мемлекеттерге біздің мемлекетімізді қосуға әрекет жасасын демекшімін. Қазақстан ең алдыңғы қатар мемлекеттердің қастарына қосылуына Алла нәсіп етіп жеткізсін, әмин демекшімін. Алмат Хамид, Жаслан Шынгенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. Жақсының аты өлмейді. Апта басында Алматы облысының әкімі Амандық Баталып, Бейсен Құранбектің қара шаңырағына барды. Әулетін Орасан қайғыдан кейінгі алғашқы қуанышты оқиғалармен құттықтап қайтты. 30 қазан күні Бейсен Абайұлы Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің парламент сөзі сыйлығымен марапатталған болатын. Сыйлықты мәжіліс төрағасы марқұмның жары Гүлмира Зербайға табыстаған еді. Құтты болсын. Бейсен өзімнің туған бауырымды жақсы білетінмін. Иманды болсын. Әлі Бейсеннің аты бұдан да үлкен дәрежеге жетіп, халықта елде ұмытылмайды ешқашан. Өздерің аман есен болыңдар. Құтты болсын. Бейсен Құранбек отандық бақ саласының шоқаны.
құйрықты жұлдыздай жарқ етті. Аз ғұмырында көп игі іс тындырды, артына өшпес із қалдырды дейді Амандық Баталып. Айтулы тұлғаның есімі ұмытылмайтынына, ұлықталатынына сенім білдірді. Жары Гүлмира Қадырғызымен балаларына амандық бақ берекетіледі. Бейсен Құранбек қазақ телевизиясының жарық жұлдызы. Небәрі 49 жас жасады, соның 29 жылында отандық бақ саласында тер төкті. Жастық жалының күш жігерін сарп етті. Еңбек жолын спорт газетінде бастаған ол, Рахат 31-ші арна, Хабар арналарында президент телерадио кешенінде қызмет атқарды. От еді. Орда бұзар 30-ында бақ саласындағы барлық марапаттар мен сыйлықтарды иеленді. Алматы облыстық Жетісу телеарнасын 11 жыл басқарды. Қазақ телевизиясының өркендеуіне қомақты үлес қосты. Бейсен Құранбекті парламент сөзі сыйлығымен марапаттау Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің төрағасы Нұрлан Нығматулиннің ұйғарымы. Айтуынша, Бейсен Құранбектің қазақ халқына сіңірген еңбегі зор. Ол қандай да құрмет қошеметке лайықты. Бөрібай батыр. Бөлмеген елді қорғаған жалпы жерді хас батыр. Ақсуда ескерткіші орнатылды. Ақсуда деген аты жер аумағы ғана. Оңтүстік пен солтүстікті, батыс пен шығысты жалғап жатқан қасиетті қара жолдың бойында. Бар қазақты береке бірлікке шақырып тұр. Жау іште емес, сыртта. Батырдың мүсіні сесті. Ұрпағына жау тиісе алмастай есті. Қазақ рухты жүректі ұлт екендігін айқын аңғартады. Елбасының ұлы даланың жетіғыры жобасы ескерілді. Тұғыры жетіғырлы. Авторлары Қазбек Дулатов, Еркін Мақұлбаев сәтті шығыпты. Бөрібай батыр жоңғарларға қарсы соғыста Найман Жалайыр Қоңырат жасақтарын біріктірген тарихи тұлға. Әскер басқарған, соғыс тактикасына жетекшілік жасаған жасампаз қолбасшы. Шамамен 1694-1756 жылдарда өмір сүрген. Батыр баба мүсінін халық орнатты. Қоладан, қолдаушылар көп. Қазақтың әр батыры бабамыз дейтін Амандық Баталыпта ат салысты. Таяу болашақта ескерткіштің маңы тарихи мемориалдық кешенге айналмақ. Мансұғыр Паулының шығыс айналма жолында Бөрібай батыр ескерткіші ашылды. Ал батыр мүсіні айналасына қазақ халқының елі мен жерінің азаттығы үшін жоңғар басқыншыларына қарсы күрескен батырлар есімі қашалған тақталар орнатылды. Айта кетейік, болашақта бұл батырлар рухына арналған кешенге айналмақ. Жоңғарға қарсы ұрыста қазақ батыры осылай ұран етті. Елдің ердің намысын жатқа бермеді. Ақсудағы еңселі ескерткіштің ашылуы Бөрібай батырға арналған дәл осы әнмен басталды. Сахналық қойылым арқылы руға бөлінетін емес, рудан құралатын қазақтың бірлігінің жемісі көрсетілді. Ескерткіштің тұрғызуға аудан тұрғындары мен демеушілер есебінен 60 миллион теңге қаржы жиналса, облыстық бюджеттен айналасына баптандыруға 52 миллион теңге бөлінді. Еңселі ескерткіш ел мен жер үшін ерлік көрсеткен батырлар рухын көтеріп тұрғандай. Батыр ескерткіштің ашылуына атсалысқан ұйымдастырушы Берікбол Қасымовқа, мүсінші Қазбек Дулатовқа, жобалаушы Нүкен Сұлтанбековке, демеуші болдыған Молдияр Нұрбаев, Мүсеке Амиров бауырларымызға, аталарымызға, ағаларымызға және қолдау танытқан барша азаматтарға облыс әкімі атынан алғыс білдіреміз. Салмағы 5,5 тоннаны құрайтын ескерткіштің биіктігі 5,5 метр. Тұғырдан 8 метр қашықтықта айналдыра қазақ батырларының есімі жазылған 5 гранит тас қойылған. Мүсінді Қазбек Дулатов, Еркін Мақұлбаев жасаған. Мына Бөрібай батырдың мына мүсіндегі композициялық мағынасы осы бір тыныштықты бағып тұрғандай бір әсер қалдырады. Астындағы аты да құлағы елеңдеп бір дүбірді тыңдап тұрғандай бір сондай бір сипат береді. Өзіміздің осы композициялық өзіміздің көңілімізден шықты. Халқымда көңілінен шықты деп ойлаймын. Матай Бөрібай батыр қазақ тарихында жоңғарларға қарсы соғыста Найман, Жалайыр, Қоңырат жасақтарын біріктірген тарихи тұлға ретінде танымал. Жауды бетпақталады адастырып, өзі басқарған халықты Сарысуға қоныстандырып, елді азып тозудан аман алып қалған. Әскерді басқарып, ұрыста тиімді әдіс айлаларды пайдаланып, жұртын демеп, рух берген мықты қолбасшы ретінде сипатталады. Десе де батыр жайлы айтылмаған, ашылмаған тың деректер
әлі де көп. Мамандар тұлғаның дер кезінде зерттелмеуін кеңес дәуірінің солақай саясатымен байланыстырады. 1930 жылғы Бөрібай көтерілісінің салқыны осы күшінің есімін ұранға алып, бүткіл Ақсу халқы Совет үкіметіне қарсы көтерілісі шығып, сол кездегі саясатқа өздерінің наразылықтарын білдірген болатын. Сондықтан ол қозғалыс сол кездегі билікке жақпай, Бөрібай есімін архивтегі бүткіл Бөрібай туралы құжаттарды, барлық деректердің бәрін көзін жойды. Сол себепті басқа батырлар сияқты оқулықтарға да ене алмай қалды. Егемендік алғаннан кейін осы ақтаңдақтардың орнын жойып, қалпына келтірейік, шындықты қайтадан орнына келтірейік деген мақсатпенен біз осы шаруаны қолға алдық. Ержүрек батыр ескерткішінің ашылуы жұма күнімен тұспа-тұс келді. Жиналған жұрт рухына тағзым етіп, оның ерлігін баяндады. 1756 жылы Бөрібай батыр ұрыста мерт болған. Жетісу тумасы алғаш аманатталып Ұлытауда жерленген, қабірі Түркістанда. Ұрпақтары мен ұйымдастырушылар оңтүстіктегі зират басынан бір уыс топырақ әкелді. Оны ескерткіш тұғыры түбіне салтанатты түрде салды. Бөрі байрақ, жау ғашаптым, бөрі байлап деген келеді құндай. Аруақты, атақты, кәдімгі қазақтың мұрау ең үлкен батырларының бірі бөрі бай. Өзінің туған елі Ақсу жерінде үлкен еңселі ескерткіш болды. Үш жыл деп тұрған кейін еңсе көтеріп тұрған бұл ұрпаққа айбын кәдімгідей ерлікке өнігі деп айтар едім. Бөрібай батырдың еңселі ескерткішін ашылуын бұл батырға жасалған құрмет деп қана қарауға болмайды. Менің ұғымымда бұл өзіңді танудың, елді танудың, жұртты танудың, тарихыңды танудың бірден бір белгісі, бірден бір үлкен бөлігі. Сондықтан біз ескерткіш ашылды деп оны той төңірегінде ғана қарамай, оның қазақ халқының тарихында әлі зерттелмеген шаруалардың жаңадан ашылуына септігін тигізетін игі шара деп қарау керек. Соған жасалған баспалдақ деп қарау керек. Ғылым жолына баратын бесік деп қарау керек. Батыр ескерткіші орнатылған аумақ көлемді 500 шаршы метр. Тағылым орны болашақта халық тынығатын, жастарды отансүйгіштікке тәрбиелейтін тарихи кешенге айналмақ. Облыс әкімдігінің қолдауымен абаттандыру жұмысы жүргізіліп жатыр. 200 түптей жасыл желек отырғызылған. Халық бұл игі бастама түбі тек жақсылыққа негіз болатынына сенімді. Ауыл ақсақалдары мен кейуаналар ұйымдастырушыларға ақ баталарын беріп тарқасты. Алла тағала енді осы жүрген халқымыз аман, еліміз тыныш болып, барлығына осы атамыздың рухы бір жақсы қолдап қорғап жүрсекен дейміз, мына ауру бізден айналып кетсекен деймін. Мадина Берқызы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы, Ақсу ауданынан. Бөрібай батыр тарихи тұлға, іздегенге деректер көп. Аптада ұлы бабаны ұлықтатар қос кітап жарыққа шықты. Авторлары Арасанбай Естеніп пен Елдос Тоқтарбай тынымсыз ізденіпті, тың мағлұматтар жариялапты. Жалпы Бөрібай батыр қаламға сұранып тұратын қалаулы тақырып. Бұған дейінде бірнеше еңбектер жарық көрген. Зейін мен зерттегендер Нұртілеу Иманғали, Сержан Мұқатайып, Күнболат Омаров пен Арасанбай Естеніптер болатын. Әрбірінің еңбегі ел жадында Бөрібай Сарыұлының тарихи тұлғасын жаңғыртуымен құнды. Бөрібай батыр қазақ елінің бостандығы үшін жоңғарларға қарсы соғыста Жалайыр Найман Қоңырат жасағын біріктірген қолбасшы. Алайда тарихи тұлғаны кейінгі ұрпақ біле бермейді, мағлұмат та сирек. Сол себепті журналист Арасанбай Естеніп пен алаштанушы Елдос Тоқтарбай батыр баба жайлы тың деректерден жинақ құрастырды. Бірі Бөрібай батыр, екіншісі Матай Бөрібай батыр деп аталады. Қос туынды 1000 данамен жарық көрген. Осы кітаптың ішіне еніп отырған материалдардың басым көпшілігі 80-ші жылдардың, 90-ші жылдардың бас кезінде жазылған, ескі газеттерге шыққан, бүгінгі күні ол газеттердің тіпті қиындысы жоқ. Солардың бәрін архивтен жан-жақтан іздестіріп шығарып отырмыз, барлығын бір кітапқа жинақтап. Бұндағы басты міндет, мақсат, оқырмандарымыз, жас ұрпақ, жас өскін
кітапханаға барып, қиналып, іздемей-ақ бәрін бір кітаптан оқыса білсе дейміз. Және осы мақалалардың басым көпшілік авторлары қайтыс болып кеткен. Бұл кісілердің артында іздеушісі, насихаттаушысы жоқ. Сондықтан осылардың барлығын толықтырып жинақтап отырмыз. Жалпы қос туынды 4 бөлімнен 2 тараудан тұрады. Екінші тарауында Бөрібай батыр көтерілісі баяндалады. Матайдың кенже Қаптағай елінің ұраны Бөрібай болған. 1930 жылдары кеңестік билік құрылып, ұжымдастыру жүргізіліп, қаншама жазықсыз азаматтар атылып кеткен. Сол кездері ауылдың атқамінерлері Бөрібай деп атқа қонып, билікке қарсы шығыпты. Бірақ дәл осы Бөрібай көтерілісі еш дерек көздерінде нақты жазылмаған көрінеді. Бір қысқа мерзімде кім осын екі кітап шығара алады? 300 жыл болған геройға кім осыны тез дайындай алады? Бұл да халықтың мынау сол осы жетісулықтардың өзінің ізденісі деп ойлаймын. Кітап қазына деп айтасыңдар ғой. Қазына болса соны біздің жастарымыз оқысын, үйренсін, аталарын еске түсірсін. Жалпы жинақтарды басып шығуға небәрі бір айға жуық уақыт кеткен. Батыр жайлы туынды енді республиканың әр өңіріндегі кітапханалар төрінен орын алмақ. Сонымен қатар жоғарғы оқу орындары мен мектептерге таратылады. Рахат Рахымжан, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы. Ақсуды айттық, әрі қарай Сарқан Алагөл. Аптада оларға да барып қайттық. Жаңалықтары көп жаманы жоқ. Алдымен Сарқан. Сарқыраған өзенінде өңірінде құрылыс сарт-сұрт жүріп жатыр. Бір жылда 54 жоба қолға алыныпты. Жұмыспен қамтудың жол картасы арқау. Тозған ғимараттар жаңартылып, жұмыссыз жұрт тұрақты күн көріс көзін тауып, арқа жарқа. Танымдарыңыз үшін таныстыра кетелік. Жұмыспен қамтудың жол картасы президент пәрменімен ұсынылған бағдарлама. Жанашыр жоба шеңберінде қордаланған сан проблема шешіліп жатыр. Алматы облысы салымды, басшылығы қарымды, 1051 жобасы мақұлданды. 105-те 6 миллиард теңге бөлінді. Игілігін ел көріп жатыр. Сарқан аудандағы ірі өндірістің бірі май зауыты. Мұнда соя өңделіп, өсімдік майы шығарылады. Биыл кәсіпорын жұмыспен қамту жол картасы 2020 жобасы негізінде талапқа сай жаңартылды. Инфрақұрылым жөнделіп, зауыт табиғи газға қосылды. Нәтижесінде өндіріс қуаттылығы артты. Бұрын тәулігіне 120-130 тонна шикізат қабылдаса, қазір 200 тонна қабылдауға қауқарлы. У нас жылына 12 мың тонна өнім алуды жоспарлап отырмыз. Дайын өнімдер алдымен аудан, облысқа және еліміздің кей өңірлеріне жөнелтіледі. Мұнан бөлек Өзбекстан және Тәжікстанға экспортталады. Аймақта орта және шағын кәсіпкерлікті дамыту ісі де ілгері. Мемлекеттік бағдарламаны тиімді пайдаланған жас кәсіпкерлер қатары күн санап артуда. Мәселен, мына фотостудия иесі 6 миллион теңге жеңілдетілген несие алды. Үш құрылғы сатып алып, кәсібін дамытты. Жеті тұрғынды жұмыспен қамтыды. Үкіметтен берілетін қаржылай қолдауды мүмкіндігі шектеулі жандарды алып, қызығын көріп отыр. Мемлекеттік жеңілдік арқасында Берікқали Асқарғали өз арманын орындады. Үшінші топтағы мүгедек жан дәнекелеуші цехын ашты. Айтуынша, бұл қызметке сұраныс жоғары. Айта кетейік, биыл ауданда жұмыспен қамту бағдарламасымен 95 азамат қайтарымсыз грант ұтып алған. Бағдарлама бойынша 555 мың алдым. Сол қаражатқа осы саймандар нелер алып, сварочный оборудование алып, жұмыс істеп жатырмын. Енді қазір осы жерде ворота жасаймыз, машинаның нелерін қозып, по кузову жұмыс жасаймыз. Алдағы жоспар енді осыны дамыта берейін деген, тағы да енді возможность болса, тағы да грантқа оқуға түсемін ба деп жүрмін. Престур қатысушылары аудан әкімімен сұхбаттасты. Талғат Қайнарбеков ауданның экономикалық әлеуетімен бөлісті. Іске асырылып жатқан және жоспарланған маңызды жобаларды тәтпіштей айтты. Айтуынша, биыл 47 миллиард теңгеден аса өнім алу көзделіп отыр. Қазір осы бағытта жұмыс қызу жүргізілуде. Сарқанның дамуының қазір 3 жылдық бағдарламасын жариялап отырмыз. 3 жылдық бағдарлама, ол 4 бағытта жұмыс істейміз. Біріншісі бұл агропромышленный комплекс, екіншісі бұл шағын және орта бизнес пен туризмді дамыту. Үшінші бағытымыз бұл тұрғын үй мен коммуналдық инфрақұрылымдарды қалпына келтіру. Төртінші бағытымыз бұл әлеуметтік сала. Ауданымызда переработка қоюымыз керек. Қазір мемлекет тарапынан ең бірінші бізге қойып отқан мақсат бұл инвестиция тарту керек. Оның ішінде именно сельское хозяйство. Ауыл шаруашылығында істеп жатқан біздің хозяйстволардың шаруашылықтарының бәрін жағдайын көмектесуіміз керек.
кредиті бар, субсидиясы бар, жаңа техникалы алу. Сарқан ауданының туризм әлеуеті зор. Аймақта Жоңғар Алатауы ұлттық паркі бар. Мұндағы 13 туристік бағытпен 1,5 мың саяхатшы жүріп өткен. Жыл сайын халықаралық деңгейде Сиверс алмасының гүлдену фестивалі өтетін. Пандемияға байланысты биылғы шара ұйымдастырылмады. Мұндан бөлек аудан әкімінің ақпарынша Балқаш көлі жағалауының да болашағы зор. Былтыр 22 мың адам келіп, көлде тынығып қайтқан. Қазір жолдары жөнделіп жатыр. Алдағы уақытта туристерді қабылдауға бар жағдай жасалмақ. Мұның барлығы жоспарда бар екенін тілге тиек етті. Мадина Берқызы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы, Сарқан ауданынан. Мал бордақылау тиімді іс. Алакөлдік шаруалар жақсы меңгеріп жатыр. Ісі ілгері серіктестіктердің бірі Алакөл Агро. 10 мың бас қойға арналған кешен ашқан. Шаруашылық құрылым бүгінде межені еңсеруге жақын. 7 мың тұяқты қыс алдында қоңдап жатыр. Мал өсірсен қой өсір, пайдасы оның көл көсір. Халықтық нақыл. Өмірбек Ахметов жақсы біледі мұны. Жастайынан бақты, майдай жақты. Ұсақ малы 200 мыңға жетті. Таяуда жайлаудан түсірді. Етектегі ең бірінші шаруасы бордақы. 7 мың бас еркек тоқтыны бөліп, жем шөпке қойды. Ірілерінің тірі салмағы қазір 31 келі. 50-ден асырмақшы. Біз енді былтыр 3 мың баспен бастағаннан кейін оның тиімділігін көрдік. Бордақ алаңында тұрғандарды ертен өткізген кезде оған 3 мың теңге, селекциялық жұмыстарға 4 мың теңге. Мысалға басқа облыстардан сатып алынып келген ұсақ қойларға, оларға 15 мың теңгедей беріліп отыр. Бұл өте қомақты қаржы, өте жақсы көмек шараларға. Тоқтылары қоңды. Өткен жылы ең ірі тоқтысы 57 келі тартыпты. Ғылыммен байланыстың нәтижесі дейді. Қазақ мал шаруашылығы және жемшөп өндірісі ғылыми зерттеу институтымен тығыз байланыста. Темірхан Кенжебаев, Жанат Төлеубеков сынды жетекшілері жемісті бастамаларына тірек. Агроқұрылымда 10 ұрық пункті бар. Мал тұқымын аздырмай, асылдандыру жағында ілгерілетіп келеді. Тыныс тірлігі Көлбай ауылдық округіндегі өзге шаруаларға үлгі. Көлбай ауылдық округінде 3 мыңға жуық халық тұрады. Тіршілік көзі егін шаруашылығы, мал шаруашылығы. Округте ірілі ұсақты 15 мал шаруашылығы бар. Қазіргі таңда қыстық жем шөптерін даярлап болып қалды. Бізде жаңағы округте қазір өзіміз тұрған Алакөл Агро мал бордақылау алаңы былтыр ашылған. Биыл міне округтен 10 адам тұрақты жұмыспен қамтылды. Өмірбек Ахметов те қысқа тас түйін дайын отыр. 2000 тонна шөп, 500 тонна жем әзірлепті. Қосалқы құнарлы азықтарын айтпағанда. 5 жылдық мақсаты айқын. Отардағы аналық басты өз төлінен 75 мыңға жеткізбек. Бордақыға жыл сайын 10 мың тоқты қоймақ. Қимылдаған қырасады. Гүлжанат Мақұлжанова, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Заманына қарай бәйгесі Ойқарағай шатқалында дроншылар арасында Жетісу Эрендрон республикалық жарысы өтті. Әзірге көпке таңсық құрал, жарыста тұңғыш рет ұйымдастырылды. 30-ға жуық кәсіпқой, әуесқой жас қатысты. Сарыкөздің соңғая, сайсала сарала жапыраққа толып, алтын түстес тау табиғатының суреттей сұлу бейнеге енген шағы бұл. Ұзын саны 30-ға жуық жас дроншы қанатты камераларын қырандай баптап, қолдарына қондырып үкілек келген. Мұндай жарыстың республикада тұңғыш болып өтуіне мұрындық болып отырған облыстық ішкі саясат басқармасы мен рухани жаңғыру жобалық кеңсесі. Игілікті шараның идея авторы Самат Жаманбаев, ал мақсаты таким образом мы будем продвигать мастерство обращения летательными аппаратами. Сайыс жастардың ақпараттық және цифрлық технологиялар саласындағы шеберліктерін шыңдайды. Бастысы цифрлық сауаттылығын арттырып, кәсібиліктерін көтереді. Әр өңірдегілер бір-бірімен тәжірибе алмасады. Сондай-ақ еліміздің ішкі туризм дамуына қолдау көрсете алады. Жарыс үш кезеңмен өрбіді. Жас әуесқойлар, әуесқойлар және кәсібилер. Ең қызықтысы кәсіби шабандоздардың арнайы айналмалы кедергілерден, яғни мына сақина көздерден сүрінбей өтуі болды. Мұнда ұшу қарқыны да есепке алынады. Қанаттық құрылғылардың дәл осы жарыстағы сағаттық жылдамдығы 120-дан 140-160 шақырымға дейін жетеді дейді мамандар. Дрон ұшырып кеңістіктен бірегей кадрлар түсіру біреулер үшін бір кісілік нанта бар кәсіп болса, енді біреу үшін шеберлігі шектелмейтін өнер. Елге кештеу жетті. Десе де бүгінде бұған қызығушылық танытып жүрген қазақ жастары аз емес. Соның бірі Айбек Атибеков.
алматылық азамат алғашқы сайыстан ақ ат оздырып мәреге қарсыластарынан бұрын жетті. Бүгін DJI компаниясының дронымен бөншоңға ие болдым. Және бүгін сайыста өте жақсы пилоттар болды. Оларға рахмет. Және осыны жақсы көп болса деп сұраймыз. Бұнында болашағы өте жақсы болады деп ойлаймыз. Ұйымдастырушыларға өте көп рахмет. Бұндай сайысты ұйымдастырып жатқандарына. Айта кетерлігі, бұл қанатты камераның құны ең кемі 300 мың теңгеден асып жығылады. Заман талабына сай кино немесе бейнебаян түсіруде. Той төкіммен кез келген шарада сұранысы күн санап артып келе жатқан қолайлы құрал. Сондықтан аталмыш сайысты келесі жылы халықаралық деңгейге көтеріп, байқаудың ауқымын арттырамыз дейді шара ұйымдастырушылары. Әрине, жарыс жеңімпаздары бағалы сыйлықтармен марапатталады. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Күйеуге шыққым келеді. Елеңете қалған боларсыздар. Режиссер Данияр Саламаттың қулығы Жетісу телеарнасында жетекшілігімен жаңа комедия түсірілді. Тап осылай деп ататқызды. Қысқа метражды әзіл шыны аралас оң жақта отырып қалған қыздардың проблемасын көтереді. Осы сен қашан күйеуге шығасың, я? Қашан күйеуге шығасыз? Қашан енді? Ажардың ақбозатты ханзадасын іздеу хикаясы осылай басталады. Жасы 20-дан әлде қашан асып кеткен қыздың таныс дос туыстары бәрі-бәрі тұрмысқа тезірек шығуын күтеді. Өзі де осы күнді тағатсыздана тосып жүр, бірақ... Тез арада күйеуге шығатын жігіт табу керек. Ал кім бар? Кім бар? Мен бармын, Ажар! Ажар әлі өзіне лайықты азаматын кезіктірген жоқ. Көңіл білдірген көптің ішінен серісін біраз күтті. Біреуінің мінезі енді бірінің түрі ұнамады. Созбалап жүргендегі бұл қылығы үйдегі атанасына да жақпады. Қыздарын ренжітіп алмайын деп олар болашақ құдаларын өздері іздеуді қолға алды. Сол кездегі қыздың басынан өткерген комедиялық жағдайлары сериалда баяндалады. Мұнда басты рөлді Мадина Әліпбек сомдап шығады. Бұл оның кино әлеміндегі алғашқы қадамы. Актерлік қабілетін сынап көрген оған Ажардың образы оң жамбасына дөп келіпті. Себебі дәл осы жағдайды қазіргі күні өзі де өткеріп жүр. Иә, мен де басымнан өткен. Сол себептен маған ешқандай қиындық тудырған жоқ. Образды сомдап шығу жеңіл болды. Қиындық болды. Себебі шаршайсың. Кейде суық болады, кейде ыстық болады. Сондай кездері кішкене қиынырақ болған болмаса, а жалпы түсірілім барысы маған ұнады. Туынды 10 минуттық 10 бөлімнен тұрады. Авторы белгілі режиссер Данияр Саламат. Сериалдың сценарийін бастан аяқ өзі жазып шыққан. Оқиға желісі бір қыздың бастан өткендері болғанымен қазіргі күннің өзекті мәселесі. Режиссер осыны нысанаға ала отырып, әзілмен жеткізуді жөн көреді. Қыз оң жақта 20-дан кейін отырып қалса, яғни 25-тен арғарда отырып қалса, 14 бүктей болса шен жақтан. Өйткені бізге қанымызға сіңіп кеткен, ол 20-дан асқаннан кейін, 30-ға тақағаннан кейін, ол құтты орнына қону керек. Осындағы кейбір комедиялық ситуацияларды біз негіздеттік. Содан кейін қыздың өзі көшеде танысады. Яғни осындай жасқа келгеннен кейін ол әрине ізденісте болады, ол іздейді. Осындай ізденіс кезінде қыздың басынан өткен комедиялық ситуациялар. Фильм ешбір шығынсыз түсірілді. Бюджеттен қаражат бөлінген жоқ, актерлерге де гонорар төленбеген. Қосалқы рөлдерді мұнда Жетісу телеарнасының журналист қыз жігіттері өздері ойнады. Барлығы шынайы көңілмен ақысыз қызмет етті. Бір ай ішінде таспаланған туындыны көрермен аптаның жұма сенбісінде кешкі сағат 22:00-де арна эфирінен табасыз. Камшат Мұхамеджан, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы, арнайы апта үшін. Бүгінше осы құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет. Жаңа апта жақсы жаңалықтарымен келген. Жексенбіде жүздескенше.